қазақ салт-дәстүрлерінің шариғатпен үйлесімі туралы. Исламда білесіздер, ғұрф мәселесі бар. Біздің имам Азам Абу Ханифа мәзхабының үкім беруінің жеті қайнар көзінің бірі ғұрф деп айтылады да. Құранда ғұрфқа қатысты бірнеше аяттар бар. Амрул мағруф, яғни жақсы амалдарды, халық көпшілік мақұлдаған жақсы әрекеттерді біз ғұрф деп айтамыз да. Пайғамбарымыз Мұхаммед мұсаллаллаһу алейхи уассалам ислам дінін алып келген кезде арабтардың бұрғыдан келе жатқан барлық дәстүрін төрімен жоққа шығарған жоқ. Арабтардың ізгі дәстүрлерін сол күйінше сақтап алып қалды. Мәселен айтайын, пайғамбарымыз пайғамбар болмастан бұрын Меккеде Хилфул Фудул деген ұйым құрылған. Бұл ұйымның ережелері сол кездегі сауда қатынастарын, сырттан келген адамдардың құқықтарын қорғауға қатысты белгілі бір деңгейде жақсы ықпал етіп отырған арабтар үшін. Пайғамбарымыз кейін ислам дінін келгеннен кейін Меккеден Мадинаға көшіп барып мемлекет құрған кезде сол Хилфул Фудул еске алып, егер сондай ұйым құрылатын болса, қазір де сондай ұйымға барып мүше болуға дайын едім деп айтқан. Яғни Хилфул Фудулдың ережелерін құптаған. Қарасаңыз, исламға дейінгі бір қалыптасқан бір ереже болатын да, сол ережелер ізгілікке негізделгендіктен оны пайғамбарымыз құптаған. Яғни ғұрыптардың бәрін теріске шығару деген нәрсе жоқ. Осыған байланысты имам Азам Абу Ханифа мәзхабында ғұрыптар сахих ғұрып және фасид ғұрып болып бөлінеді. Сахих исламға сай ғұрып, фасид деген исламның негіздеріне қайшы ғұрыптар деп айтылады. Біз қазақ халқы исламды қабылдағанымызға 1000 жылдан астам уақыт болды. Шыңғыс ханның ясасы, одан кейінгі Едіге бидің жасақ заңы, Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз тәукенің жеті жарғысы. Бұл заңдарды исламға қайшы келетін ғұрыптардың барлығы қолданыстан шығарылып отырған. Әр дәуірде ғұрыптарымыз синтезден өтіп, барынша шариғатқа сәйкестендірілген ғұрыптарымыз бүгінге дейін жетіп отыр. Мәселен, Әз тәукенің жеті жарғысы бұл әдет ғұрып заңдарының ішіндегі ең шариғатқа бейімделген бір нұсқасы болып саналады. Бір екі мысалдар берейік. Біздің шариғатымызда муртад деген жаза бар. Адам құдайды жоққа шығаратын болса, исламды қабылдап болғаннан кейін тіл тигізетін болса, муртад деген жаза алынады. Біздің жеті жарғыда да егер біреу құдайға тіл тигізетін болса, оған жеті адам куә болатын болса, ол адамды өлім жазасына кесетін болған. Немесе жеті жарғыда некелесудің бүкіл алғы шарттары исламдағы никақ тарауына толығымен үйлесім табады. Әрине, қалың малдың шарттары бай адам 77 жылғы, орташа адам 47 жылғы, кедей адам 17 жылғы. 17 жылғын төлей алмайтын адамның өзі қайын жұртына барып күшікке болып, сол 17 жылғының құнын өтегенше жұмыс істейді, содан кейін барып қызды алып пайдаланған. Бұл мөлшер қалың малдың, мәхірдің мөлшері шариғатта жоқ, бірақ бұл көшпенді қазақтардың сол кездегі дүниетанымына сай болатын. Яғни мәні шариғатқа қайшы емес, ал жаңағы әлгіндей мөлшері шариғатта жоқ. Куә келтіруге, бір даулы мәселеге куә келтіретін болсақ, ер адамның орнына екі әйел адам жүреді шариғаттарда. Жеті жарғыда дәл солай. Немесе жеті жарғыда құн төлеу деген жазаның түрі қалып басты. Бұл шариғаттар бар, диат деп айтамыз. Жеті жарғы бойынша бір адамның құны 1000 қой, әйел адамның құны 500 қой өсіп берген. Яғни әйел адам бір ер адамның жарты құнын негізін құрайды. Бұл шариғатта дәл солай. Яғни мұрагерлік құқықтыра негізге алсақ болады жеті жарғыда. Бұл да шариғатпен сәйкестендірілген. Жеті жарғыдан кейінде біздің заңдарымыз болды. Төрт би төре заң деген Абақкерейдің заңы болды. Абай атамыздың қолданбасы қалған шар заң деген заңдар бар. Бұлардың барлығы қарасаңыздар шариғатпен сәйкестендірілген. Сондықтан біздің салт дәстүрімізге күмәнмен қараған, салт дәстүріміздің шариғатқа қайшы,
деп санаған адамдардың өзінің біздің тарихымыз туралы, салт-дәстүріміз туралы танымы дұрыс қалыптаспаған деп айтуға болады. Адам білмеген нәрсесінің дұшпаны. Егер бұл салт-дәстүріміздің философиясын, салт-дәстүріміздің рухани мәнін ұғынатын болса, онда шариғатқа қайшы деп әбестік жасамаған болар еді.